Волнение в Южном Казахстане. Прямо сейчас проходит стихийный митинг в городе Сарыагаш Туркестанской области. Причиной для недовольства людей стало отсутствие угля. Люди заявляют о том, что казахстанский уголь, минуя Туркестанскую область, идет в Узбекистан. Тысячи жителей Сарыагашского района остались без тепла, нечем обогревать дома и квартиры. 5-6 часов назад жители Сарыагашского района записали обращение к Токаеву, где высказали свои требования по углю и безработице в районе. Жетсай Шардараға да кетіп отыр. Газ 53 үйге алатсың ба сонда? Бір газ 54. Жаяды ма? Проблема. Сух там. Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев мырзаға мына Түркістан облысы жылыжай иелерінің атынан үндеу. Мына бүгінгі күрделі мәселе көмірдің тапшылығы болып тұр. Мына егінін егіп, қаржысын сарптап, ол қаржыны кредитке алып, сол жылыжайлардың үйлерін кредитке тіккен шаруалар қаупасында. Бүгінгі күні көмірдің тапшылығынан мына артымызда тұрған жылыжайда құлап, ішіндегі өнімі көкке ұшырады. Мына көмір тапшылығын жергілікті өкілетті органдар шешіп бере алмады. Сізден жәрдем сұраймыз. Көмірді тез арада жеткізіп беруіңізді сұраймыз. Көмір жеткізсін! Көмір жеткізсін! Көмір жеткізсін!